Ел болашағы үшін әр азаматтың бүгінгі президент сайлауына қатысып, дауыс беруі маңызды дейді алматылық зиялы қауым өкілдері. Қазір бізбен тікелей байланыста Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің ректоры Такир Балықбаев. Такир мырза, қайырлы күн. Осы уақытта өз таңдауыңызды жасап үлгерген боларсыз. Жалпы айтыңызшы, еліміз үшін бұл сайлаудың маңыздылығы қандай? Қайырлы күн. Еліміз үшін бұл сайлаудың ерекше маңызы өте зор деп айтуға болады. Себебі ең біріншіден осы сайлаудың нәтижесінің арқасында алдағы жылдары ғана емес, еліміздің болашақта да дамуының негізгі бағыттарының бәрі осы сайлаудың нәтижесінен кейін нәтижесіне байланысты болады. Екінші жағынан қазір тек қана біздің еліміздің ішіндегі ғана жаңа кезең, жаңа экономикалық мақсаттар қоюмен бірге әлемде де үлкен сын тегеуріндердің барлығына да біздің еліміздің жоғарғы деңгейде ары қарата дамуына мүмкіндік беретін осы сайлаудың нәтижесі деп айтуға болады. Одан кейін айтатымыз, еліміздің осы жылдар алған тәуелсіздіктің жетістіктерінің барлығы, экономикалық, әлеуметтік жағдайдағы жетістіктердің барлығының жалғасы да осы сайлаудың нәтижесінен табылады деп ойлайды. Сол себепті менің ойымша әрбір Қазақстанның азаматына бұл сайлауды өздерінің конституциялық құқығын бір жағынан пайдаланып, екінші жағынан елінің болашағына деген көңілін көрсетіп, және сол болашаққа деген қызығушылықты көрсету үшін сайлауға бару керек деп ойлаймын. Мен өзім әрине бұл сайлауда дауыс бердім. Еліміздің болашағы үшін, тәуелсіздігінің дамуы үшін өз дауысымды беріп, өз таңдауымды жасадым. Иә, шынымен де дұрыс айтасыз, сайлау саяси дода. Әсіресе сайлаушылар белсенділігіне өлшем. Биыл халықтың белсенділігі қандай, өзіңіздің пікіріңізбен бөліссеңіз? Биыл осы сайлауға дайындық кезінде көргеніміз халықтың белсенділігі жоғары, өйткені көптеген сұрақтарға қызығушылық бар. Себебі бір жағынан қазіргі мынау жаңа ақпараттық кезде және ақпараттардың қазір көп таратылуының кезінде халықтардың қолында да көптеген ақпараттар бар, және қазір екінші жағынан мынау өзі саяси бәсекелестік көтерілген сайын, оның деңгейі көтерілген сайын халықтың да сайлаушылардың да белсенділігі арта түседі. Соны біз қазір көріп тұрмыз. Такир мырза, тұшымды сұхбатыңызға айтар алғысымыз шексіз. Көп-көп рахмет, біздің арнамен бірге болыңыз.